Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Назерке. Бүгін сіздерге өте дәмді, құрамы 2 заттан тұратын қаттаманың рецебімен бөлісетін боламын. Міндетті түрде менің рецебіммен жасап көрсеңіздер, ешқандай өкінбейтін боласыздар. Қаттамаларыңыз қатпарлы болып шығады. Сондықтан видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен біз қамырын дайындап аламыз. Ол үшін салқын суға тұзымызды саламыз. Мен мына жерде көз мөлшерімен жасап жатырмын. Яғни су шамамен 250-300 грамм. Сіздер көп болғанын қаласаңыздар 400-500 грамм суға да жасай беруге болады. Және електен өткізілген ұнымызды салып, қолмен жұмсақтау қамыр илейміз. Қатты болып кетпесін қамырымыз. Иленген қамырды столдың үстіне алып, ары-бері иін қайыратын боламыз. Және де бетін пакетпен немесе осылай ыдыспен жауып, кемінде 15 минутқа тұндырып қойыңыздар. Қамырдың иі қануы керек. Міндетті түрде қамырларыңыз шын мәнісінде қатты болып қалмасын, ол кезде жаюға өте ыңғайсыз болады. 15-20 минут өткеннен кейін біз қамырымызды өже дайындайтын боламыз. Осындай жұмсақ, қолға жабыспайтын қамыр болып шығады. Кәдімгі ет асқан кезде, манты жасаған кездегідей қамырды жұқалау етіп жайып аламыз. Қамыр біздің жайып жатқан қамырымыз осындай жұқалықта болуы керек, және жыртылып кетпесін. Осындай жұқалықта болса жеткілікті. Нәшетте назар аударыңыздар. Менде кәдімгі щедрая лето сары майы 72%, соны толықтай ертіп, үстіне 2 ас қасық сұйық май, тамаққа қосатын сұйық майды араластырдым. Яғни 2 қоспа. Және осылай қамырдың бетіне біздің сары майымызды толықтай қосып жайып толықтай сіңдіретін боламыз. Менің қолым таза, сондықтан қатты сынамаңыздар. Осылай қолмен жаққан өте ыңғайлы, себебі қамырға бүкіл жеріне сары май толықтай тию керек. Және пышақтың көмегімен осылай кесіп, қаттама сияқты орайтын боламыз, рулет сияқты. Енді екінші қабатын тағы да кесеміз да, орап шыққанымызды тағы үстіне қойып, тағы да осы рулет сияқты ораймыз. Сонда менікіндей орташа қаттама сіздерде шығады. Мінекей, қаттырақ қысып, осылай жасайсыздар видеодағыдай. Пакетке салып, холодильникке 15-20 минутқа қойып қойыңыздар. Негізі 1 сағат, 2 сағатта тұрса болады. Өздеріңіздің қалауларыңыз. Асығыс болсаңыздар 15-20 минутқа қойып жасай беруге болады. Осындай оқтаудың көмегімен орташа қылып қамырды жайып аламыз осылай видеодағыдай. Және сковородка немесе қазанымызға сұйық майымызды орташа қылып құйып аламыз. Яғни шай ішетін кесенің жартысындай құйып алып, қолмен осылай ары-бері жылжытып, оттың астын пәсейтіп қойыңыздар. Бас кезінде бірақ қатты майды қыздырып барып салып, сосын барып отты пәсейтіп, қақпағын жауып сковородканың осылай толықтай пісіріп аласыздар. Ол піскен кезде өзі осындай ісініп, әдемі болып көрінеді. Содан білуге болады. Екінші бетіне толықтай аударып аламыз. Тағы да сковородканың қақпағын жауып қойып, кемінде ары кетсе бір 10 минутта толықтай пісіп шығады. Бұл жерде назар аударатын нәрсе біздің қамырымызға жағатын майға байланысты және пісіру әдістеріңізге де байланысты. Кәдімгі щедрая лето майын 72%, соған сұйық майды құйып, толықтай қамырға жағасыздар. Ыдысымызға осылай аударып алыңыздар. Піскеннен кейін міне тағы да қайталап көрсетіп жатырмын. Қолмен осылай ары-бері итеріп, сәл ғана. Оттың асты осы кезде жай болып тұру керек, бірақ салған кезде оттың астындағы от қатты, майымыз қызып тұру керек. Қақпағын жауып, тағы да осындай пісіріп аласыздар. Менде 4 қаттама шықты. Өте дәмді, керемет қаттама, шашылып, қытырлақ, қатпарлы болып тұрады. Міндетті түрде жасап, егер сіздерге видео пайдалы болса, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Және де менің каналыма тіркеліп, мені қолдап қойыңыздар. Алдағы уақытта тегін мастер-класстармен бөлісетін боламын. Келесі рецептте кездескенше аман сау болыңыздар.